Қызылордада Семей полигонының жабылғанына 30 жыл толуына арналған ғылыми танымды конференция өтті. Невада Семей қозғалысына қатысқан азаматтар ядролық сынақтарды тоқтату кезіндегі қиындықтар туралы айтты. Келелі басқосу барысы келесі бейнематериалда. Конференция барысында парламент мәжілісінің депутаты Ақмарал Әлназаровамен бірге Семей Невада қозғалысының мүшелері, тарихшылар, үкіметтік емес ұйым өкілдері полигонның бүгінге дейінгі зардаптарын талқылады. Айтуларынша, оқиға жерімізге сансыз қайғы қасірет әкелген ядролық жарылыстарды тоқтатуға негіз болды. Әрі елімізді бейбітсүйгіш ел ретінде әлемге танытты. Біздің жарларымыз мысалы, біздің іште жатыр. Біз оны радиациядан алғанбыз, біздің ұрпағымызға кетеді. Біздің Қазақстанның президенті соны жабуға күш салды, атом бомбасын жаңағы полигонды жабу үшін. Сонан кейін атом бомбаларының жаңағы құтылу үшін еңбек жасады. 29 тамыз елбасы бастамасымен ядролық сынақтарға қарсы күрес күні деп бекітілген. Ұсыныс Біріккен Ұлттар Ұйымы тарапынан үлкен қолдау тапты. Сондықтан тұңғыш президентіміздің сарабдал саясатын жоғары бағалаймыз дейді жиын қатысушылары. Бұл ойға түскен жоқ. Өйткені штаб тұрғындары әрбір жарылыспай өтемақы компенсацияланды. Олар кезінше сынақтардың жалғаса беруіне мүдделі. Семей Невада қозғалысына сол жылдары облыстан 10 мың адам қатысқан. Өкінішке қарай бүгінде оның 1 мыңға жуығының ғана көзі тірі. Кезінде біз одан алдындағы борышымызды сол полигонда өткіздік. Ол служба өте қиын болды, өте құпия болды. Сондықтан кешегі күнге дейін біз айтуға болмайды деген қолға дейін кеткенбіз. Бұл полигонның жабылуы елбасымыздың жемісі. Семей полигонының жабылуы тәуелсіздікке жол ашты. Танымдық шарада сөз сөйлегендер ядролық сынақтардан ең көп зиян шеккен ел Қазақстан екендігін айтады. Сондықтан да жиында сөз сөйлегендер Семей полигонының жабылуы тәуелсіздігіміздің теңдессіз жеңісі деп тарқасты. Балауса Қасымхан, Жазира Әбіл, Атамекен бизнес арнасы, Қызылордадан.